Астанада белгілі журналист Мархум Бейбіт Құсанбектің «Өмір өзен» атты кітабының тұсаукесері өтті. Жаңа туындыға отандық тележурналистика тарланының еңбектері енген. Сұхбаттар мен мақалаларды біріктіріп, кітап шығаруға мұрындық болған Мархумның жары Ғазиза Исахан. Отандық журналистиканың дамуына айрықша үлес қосқан Бейбіт Құсанбектің бұған дейін «Бір сәт және бүкіл ғұмыр» атты еңбегі де оқырманға жол тартқан болатын. Қазақстан журналистер академиясының «Алтын жұлдыз» сыйлығының иегері осыдан 10 жыл бұрын 45 жасында дүниеден озды. Телебағдарламаның сұрақтары, мәнді құнды сұхбаттары осы кітапқа жинақталып отыр. Студенттер сұрақ қою өнерінің мән-жайымен терең танысады және сол арқылы білімдерін де, біліктерін де арттырады деп отырмыз.